Алдағы 5 жылда елімізде 41 апатты су қоймасына қайта жаңғырту жұмыстары жүргізіледі. Бұл туралы бүгін су ресурстары комитетінің төрағасы Ислам Әбішев мәлімдеді. Сондай-ақ 7 облыста орналасқан көлемі 1,19 миллиард текше метр суды қосымша шоғырландырумен 22 жаңа су қоймасын салу жоспарланған. Бұдан бөлек мемлекеттік бағдарлама шеңберінде 610 мың гектарды тұрақты суармалау үшін ирригациялық жүйелерді қалпына келтіру көзделген. Яғни суармалы жерлер алаңын 40%-ға кеңейту жоспарланып отыр. Жалпы елімізде 276 су қоймасы болса, оның 76-сы мемлекеттің еншісінде. Қалғаны коммуналдық меншікте. Жекенің қарауындағылар өте аз. Дегенмен апат жағдайлары тап сол жекенің меншігіндегі су қоймаларында тіркеледі. Сол жаңа айтып отқан 276 су қойманың барлығының жинайтын суының көлемі 100 миллиард кубометр примерно. Сол 100 миллиардтың почти 98 миллиардқа жуығы республикалық меншіктегі су қоймаларында. Қалған жаңа негізінен коммуналдық меншікте. Жаңа айтып отырған көкпектіңіз, Қызылағаш екеуі де жеке меншіктің қолында болған. Сондықтан да біз қазір оған өте қатаң қараймыз.